İlyas balam, Anaşım. yaşımda. Anaşım, siz ne жасаватсыз? Men siz bilen qo'sh jasab o'tirman. Bugungi demalisimizni uyning tiligiga arnasak balam. Anaşım, sizge көмектесейін. Ya balam, kele qo'y. Mına siz benim dәмін татып жей qo'y. Anaşım, siz benim üstümdeyken. Ya balam, kеше qaynatilgan qurt qo'y. Bugun buni issiq dorbasidan sizib, qurt jasab qo'yayın deb o'tirman. Құрттың жасауын толық айтып беріңізші. Balam, siz beni 4 түлік mal, qo'y, siyirdan süt alıp, onu pişirip, ayran uyutip, ayran pişken soң onu qaltağa quyup, sarı suwun ajratıp, osындай süzbe жасаймын. Beni tatımına qaray tuz sevip, osını süzbeden balam, qurt jasap шығамыз. Anaşım, құртыңыздан екен, рахмет сізге. As bolsun balam. Qurттың құрамында balam, дәрумен кальций бар. Senin suyekтеріңді қатайтуға арналған күнделікті құрт жеп тұру керексің балам сен. Қана құрт емес, май, ірімшік, айран өнімдерін алады. Қараңызшы, анашым, әкем келе жатыр. Ассалаумағалейкум, әке. Уағалейкум ассалам балам. Құлыным өркенің өссін. Әке, сіз маған құмыра жасау үйрететіңіз ғой. Әрине балам үйретем құмыра жасауды. Мен саған құмыра жасаудың қыр-сырын үйретейін, е? Дұрыс айтасыз әкесі, қазақта мақал бар ғой, шеше көрген том пішер, әке көрген оқ жонар деп. Жүр балам, мен саған қыш құмыра жасау ретін айтып берейін. Балам, қыш құмыраны шикі заттан, саз балшықтан жасаймыз. Жасау кезінде өте мұқият болу керек, саусақ басындағы майда нүктелер оянып, денсаулығың нығаяды. Әке, құмыра неге пайдаланады? Балам, қыш құмырада қымыз, айран, шұбат, қымыран ұзақ сақталады. Дәмі бұзылмай, қыштан жасалған ыдысымызда бұқтырылған тағамдар ұзақ сақталады, яғни бұқтырылған ыдыстарымызды кәдеге сыйға тартуға болады. Жасалатқан құмырамыз өте әдемі болып жатыр екен. Я ұлым, мына саз балшықтан жасалған құмырамызды қыздырып кепкеннен кейін пайдаланамыз. Құмыраның біреуін саған сыйға тартамын. Рахмет әке, Аллаға менің құмырам болады. Ұлыным-ау, сенің қуанғаныңның өзі бір бақыт. Сен соң мына құмыраны іске жаратуға болады. Рахмет әке сізге. Шының қызы жан сезім келе жатыр. Сәлематсыз ба? Амансың ба алтыным? Жоғары шық, төрлет. Сәлематсыз ба? Маған қараш, әже маған. Әжеге бұйымға сыйлады. Көрмейтінен қалай аталады бұл? Тілік балам, әшеке бұйым ғана емес, оны тіл көзден сақтау үшін таққан. Қазақ қыздарының ежелгі зергерлік бұйымы. Әшеке бұйым ғана емес балам, оны тіл көзден сақтау үшін пайдаланған зергерлік бұйым. Ал шашпау деп аталады балам. Анашым, шашпауды неге тағады айтып беріңізші. Жарайды ботам, олай болса мұқият тыңда. Ал шаштың ажарын аша түседі. Өрілген бұрымның ұшын бекіту үшін тағылатын алтын, күміс, тиындардан кейде мажан қадалған әшеке болып келеді ботам. Жан сезім, шекелік шашпау өзіңді әдемі жарасып тұр екен. Рахмет, Ильяс. Сезім, біз не істегенін білесің бе? Демалыс күнде анашымға көмектестім. Анашым маған сүт өнімдерін жасау жолдарын айтып берді. Әкем болса маған құмыра жасай үйретті. Қандай тамаша? Я, менің әкем анам тамаша жандар. Ал енді балам, анаң екеуміздің ақылымызды тыңдап өссең, келешегіңе пайдасы зор тиер. Өркендерің өссін, ғұмырлы болыңдар айналайындар.